Елбасы үкіметке келер жылдан бастап ең төменгі еңбекақы мөлшерін 1,5 есеге өсіруді тапсырды. Ғылым мен денсаулық салаларын қаржыландыруды артады. Ұлт көшбасшысы ауылдан қалаға көшіп келгендерді қалай орналастыру керектігін де айтып берді. Мұның барлығы халықтың тұрмыс сапасын арттыруға бағытталып отыр. Бұл президенттің Қазақстан халқына жолдауынан ой түйген Қазталов ауданы жұртшылығының пікірі. Кәсіпкерлікті дамытуда елбасы назарынан тыс қалмады. Бизнестің жол картасы бағдарламасын 5 жылға ұзартуды тапсырды. Бұл ата кәсіппен айналысып, мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп отырған ауылдағы ағайынды ерекше қуантты. Шағын және орта бизнесті дамытуға ұлттық банк 600 миллиард теңге бөледі. Сондай-ақ президент шаруаларға жаңа технологияларды үйретуге ерекше мән берді. Ауыл шаруашылығы мамандарын жаппай оқыту керектігін айтты. Бизнестің жол картасын дайындау, халықты бизнеске үйрету, сол сияқты мәселелер, ауқымды мәселелер алдымызда тұр. Сол мәселелерді шешуге үкіметтен қомақты қаржы бөлінетін болды. Сол қаржының арқасында халықтың әл-ауқаты артып, бизнес дамып, экономикаға салмақты осы бизнес арқылы күшейту болып отыр. Сондықтан да жолдаудың маңыздылығы ерекше. Нұрсұлтан Назарбаев биылғы жолдауын ертеректеу жасады, себебі барлық облыстарды өз аралап шығып, өзімен көріп, халықпен пікірлесіп, өзінің қазір мына жолдауын халыққа жариялап отыр. Бүгінде мемлекет басшысының жолдауын тұрғындар елдің басты құжаты ретінде асыға күтеді. Биылғы жолдаудың ерекшелігі халықтың тұрмыс деңгейін, табысын, мемлекеттің экономикалық әлеуетін арттыруға бағытталып отыр. Ол үшін президент сан салада атқарылуы тиіс жаңа міндеттерді жүктеді. Биылғы жолдау жалпы алғанда халықтың әлеуметтік жағынан жайлы өмір сүруіне арналған жолдау деп біздер қабылдап отырмыз. Оның айтар болсақ, мысалы, ең төменгі жалақы мөлшерінің 1,5 есеге өсуі, білім және денсаулық саласына ішкі жалпы өнімнің 10%-ға дейінгі мөлшерінің бөлінуі, енді жалпы бұл жолдаудан туындайтын міндеттер мен тапсырмаларды біздер Нұр Отан партиясының осы аудандық филиал мүшелері тұрғындар арасында кең түрде түсіндіруге, одан туындайтын міндеттерді орындауда атсалысатын боламыз. Бұдан бөлек ұлт көшбасшысы 2022 жылға қарай еңбек өнімділігін ұлғайтып, өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын 2,5 есеге арттыру керектігін айтты. Келер жылдың 1 қаңтарынан бастап шағын және орта бизнеске салықтық амнистия жарияланбақ. Жолдауда шетелдік өнімнен кем түспейтін отандық тауарды қолдау жайы да сөз болды. Гүлден Аюпова, Ризат Тілеуғали, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.